Арыстан бапқа түне Қожа Ахметтен тіле деген сөзді жиі естейміз, бірақ бұл сөздің не үшін айтылатынын бір білсе, бір білмейді. Ендіше аңыз былай өрбейді. Алланың елшісі Мұхаммед 63 жасында дүниеден өтіпті. Дүние саларында халықты жинап, кім менің аманатымды алып, ісімді әрі жалғар екен деген өтінішіне 300 жастағы Арыстан баб жауап береді. Ол 30 түрлі дінді білген, бірақ тек исламға мойын сұнған адам екен. Арыстан бабтың келісімін алған Мұхаммед, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Алланың қалауымен аманатын Арыстан бабқа береді. Содан 500 жыл өткен соң далада келе жатқан Арыстан бабқа 11 жасар бала, ата, аманатымды беріңіз дейді. Сол бала Қожа Ахмет екен. Бұл аңыздың негізгі ойы Қожа Ахмет Мұхаммедтің ісін жалғастырушысы болса, Арыстан баб оларды байланыстырушы дегенге саяды. Тағы да бір аңызда Арыстан баб Мұхаммед, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, пайғамбардың елшісі болған. Бір күні Мұхаммед пайғамбар өзінің шәкірттерімен құрма жеп отырған еді. Бір құрма қайта-қайта ыдыстан құлай беріп, пайғамбар ішкі дауысты естіді. Бұл құрма сізден кейін 400 жыл алдағы уақытта туылатын мұсылман бала Ахметке арналған. Сонда пайғамбар шәкірттер ішінен бұл құрманы кім иесіне жеткізетінін сұрайды. Ешкім үн қатпады. Пайғамбар сұрақты қайта қойғаннан кейін Арыстан баб былай дейді. Егер сіз Алла Тағаладан 400 жыл сұрап берсеңіз, мен бұл құрманы иесіне жеткізем деген екен. Қожа Ахмет Яссауи ұлы әулие мен діни көріпкел 1103 жылы туылып, 1166 жылы қайтыс болған. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, Арыстан баб кесенесінің үстінде ешқашан бұлт тұрмайды екен. Әрдайым ашық аспан астында тұрады. Бұл да болса, айтылған аңыздардың ішінде шындығы бар секілді.